Алтынбек Ташымбетов өзге әртістері сияқты қымбат бейне баян сүрмейді. Оған себеп? Қазір дәлден келеді то, что аз бюджетпен мағыналы клип шығаруға болады деп. Өйткені Алтынбектің әр тиыны есептеулі. 20 мың, 30 мың, 40 мың, 50 мың долларға түсіресің да, кейбірлер телеарнаға шығара алмай отырады. А мен шығарам. Өйткені маған оған да жетеді, шығаруға да жетеді, түсіруіме де жетеді. Сондықтан екі жақты да ойлау керек. Бағасы тіпті 20 мың ақш долларына жетпейтін бейнебаянның сомасын Алтынбек ақыры анықтап айтпады. Нақты айтпай қойын, 3-4 мың доллардан қымбат емес. Бейнебаянды Жәнібек Жанқараев түсірген. Алтынбек екеуінің КВН-дегі жастық шағы ортақ. Арзанға түсіріп беруінің себебі осы болар. Режиссерға арналған нандай бір қаржы берілген жоқ, яғни достық. Достық сезіммен түсірген нәрсе. Екі дос түсірген бейнебаяндағы ән қарындасым деп аталады. Алтынбектің бұл әні әлде қашан хит болып кеткен. Барлығының соткаларында жүрді. Яғни базарға барсаң да, ресторанға барсаң да, қай жерге барсаң да қойыла берді. Ендеше бейнебаянды біз асыға күтетін боламыз. Қаншалықты арзан болса да, бастысы көптің көңілінен шықса игі.